Көкшетаудағы Қопа көлінің жағалауы жыл соңына дейін адам танымастай өзгермек. Бұл ауқымды жұмыстар жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен іске асырылуда. Жағалау бойындағы бірқатар үйлер ысырылып, жол жөндеу жұмыстары басталып кеткен. Жолдың жалпы ұзындығы 1700 шақырым. Қопа көлінің бұрынғы жайы шаһар көркін қашырып тұрған еді. Қазіргі уақытта Кенесары көшесінен жол тартылып, асфальт төсеу жұмыстары басталып кетті. Алдағы уақытта жағалау қала тұрғындары мен қонақтары демалатын жерге айналмақ. Қазіргі уақытта жер қабатын өңдеу жұмыстары, қатты қиыршық тас төсеу жұмыстары, қара тас төсеу жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар бордюр тастарын орнату, су бұру жүйесін салу сияқты жұмыстар атқарылды. Жалпы келісім шартқа сәйкес бұл жұмыстардың барлығы осы жылдың аяғына дейін аяқталуға тиіс.